Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін біз бірінші және екінші лекциямызды бастаймыз. Пәніміздің атауы әлем халықтарының этнологиясы. Бүгінгі бірінші лекциямыздың атауы кіріспе этнология пәні және оның міндеттері. Жалпы этнология ұғымына келетін болсақ, бұл грек тілінен этнос тайпа халық және логос ғылым ілім сөз деген мағынаны береді. Бұл қоғамдық ғылымдарының тайпалары мен халықтарды зерттейтін саласы болып есептеледі. Ірі ғылыми бағыттардың бірі. Бұл жерде енді мен ескертетін жайт, жалпы этнология деген ұғым, сіздердің алдын ала естіп жүрген этнография деген ұғым, бұл кенже келген ғылымдардың бірі. Жалпы әлемдік деңгейде бұл бағыттар әлеуметтік антропология деп аталады. Ал енді біздің мынау бұрынғы келатқан дәстүр КСРО СССР дейміз, ТМД елдерінің негізі қалыптасқан антропология деген сөз, мынау көбінесе физиологиялық антропология, физическ антропология, мынау адамның бет әлпетін зерттейтін, қан зерттейтін, ген зерттейтін, сондай бағытқа қарай біз кетіп қаламыз да, көбінесе біз мына әлеуметтік антропологияның ұғымын көп пайдаланбаймыз. Ал жалпы әлемдік деңгейде мынау тарих саласы, этнология, этнография саласы ол әлеуметтік антропология бағытында дамиды. Жалпы келетін болсақ, этнология қазіргі таңда мынау халықтарды және ерте өмір сүрген көне этностардың, топтардың шығу тегін, ру тайпалық құрамын, қонысын, олардың өзіндік ерекшеліктері мен бірде-бірдей ортақ жайларын, тарихи және мәдени қарым-қатынастарын, күнделікті тұрмысын, мәдениетін, салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, тағы басқасын зерттейтін салалардың бірі. Қызықты салалардың бірі деп айтуға болады. Ал енді мен жалпы болса бағытқа кіру үшін мен алдын ала мынандай бір нені бастап кеткім келеді. Жалпы табиғатта адам, оның ішінде оның психологиясы, физиологиясы, қоғамдық қатынасы түбіне дейін зерттелмеген ғылыми объекттің бірі. Жалпы ең зерттелмеген объект бұл адам қазіргі таңда. Физиологиясын алатын болсақ, біз гендік деңгейге түстік, адамның бүкіл қанын, сүйегін, етін, безін деген сияқты бәрін біз зерттеп келеміз. Түбі дегенмен соның бәрі мынау нейропсихология, жалпы физиологиялық қалай сол қимыл қалай жүреді, мидың қабілеті тағы басқа деген сияқты біз әлі дейін түбіне дейін зерттелмеген. Бізден гөрі мысалы шегіртке жылан бізден жақсы зерттелген шығар. Сонымен қатар мысалы біз атам және космос, мынау жер шар планета земля, сонда тұрақталған адамдың космоспен қандай байланысы бар, адамға қандай әсер етеді, күн, су, табиғат, жұлдыз, адам және міне табиғат деп отқан біз қазіргі таңда табиғатты өзімізге бағындырып алған сияқты болып сезінеміз. Ал шынайы келген кезде біз сол қарапайым элемент адам, сол табиғаттың бір құрылымы, соның бір тек бөлшегі есебінде қарастыруды ұмытып кетіп жүреміз. Адам және дін. Дін қажет па? Адамға дін қажет па? Я дін адамға қажет па? Деген сияқты сұрақ туындайды. Жалпы Құдай бар ма сол адам жаратқан, ол жоқ па? Адам және саясат қалай ол әсерін тигізіп жатыр? Біз ойлаймыз, жоқ, мен саясаттан аулақ жүремін деген сияқты. Айтады, саясат саған қалай ол әсерін тигізеді. Міне осындай ұғымдар және адам мәдениет, адам жануардан қандай айырмашылық бар? Неге біз әлі күнге дейін Homo sapiens адамдан шықты дейміз, әлі күнге дейін мысалы түрмелер бар? Неге біз ату жазасын әлі күнге дейін қолданып отырмыз деген сияқты. Міне осындай сұрақтар бар, сондықтан мен ойлаймын, болашақта бұл сұраққа да біз өз пәніміздің, соның ішінде әлеуметтік зерттеулер негізінде өзіміздің семинарлық сабағымызда біз осыны пайдалана білуіміз керек қой деп ойлаймын. Адам, мен тағы да қайталайтыным, жер бетінде қазір 7,5 миллиардқа жақындап қалды, біз айталамыз, адам тұрады. Әлеуметтік қоғамдық тіршілік ретінде адамдар әртүрлі ұжымдармен қоғамдық тастарға бірігеді. Адамның бір ерекшелігі
басқа заттарға тіпті жануарларға қарағанда біз топтасы жүруді талап ететін сүтқоректі жануарлардың біріміз. Соны біз көгізім көтеміз. Ал екі адамның өзін қосқанның кезінде міндет түрде сол екі адам біреуі біреуді басқарады. Біреу біреуге бағынады. Ол үнемі болуы мүмкін, я олмаса эпизодика, жай эпизодический дейміз. Бір бағытта болуы мүмкін мысалы. Бір уақыт сіз басқарасыз, келесі де сіз басқарасыз дейміз. Не оны көрсетеді? Бұл жалпы мына басқа жануарларға қарағанда, шынымен де адам өзінің тіршілігін тағы басқасын басқа адамдармен байланыстырып дамытатын табиғаттың жануарлардың бірі деп айтамыз. Және адам бір ерекшелігі тағы да адам бүкіл жер бетінде құрлықтың бәрін игеріп алған. Бұл нені көрсетеді? Мына Антарктидадан басқа мысалы. Адамның физиологиялық тұрғыдан керемет бейімделші білгіші. Мысалы, сүтқоректілердің ішінде бізбен тайталасып, сол бүкіл құрлықтарды жаулап алған, ол мысалы ит тайпығы болар. Я қасқыр дейді, жабайы түрі. Мысалы, доңыз, шошқа. Бүкіл құрлықтың бәрінде бар. Егеу құйрық, крыса, шықан дейміз бе. Мен жаңағы торғаймен, құспен шыбындайтпаймын, әшегіріпкен. Міне, осындай бір санаулы, мысалы, 40 мыңнан астам жануар болса, сүтқоректі. Соның ішіндегі ең бейімделетін бүкіл таулы жер болсын, қырлы жер болсын, суық жер, ыссы жер, салқын жер, суы бар жер ме, сусыз жер ме деген сияқты. Міне, сол жердің бәріне бейімдетіп, өзіне пайдасына келтіретін, ол әрине ол жануарлардың ішінде, сүтқоректілердің ішінде ол адам. Адамдарды біріктірудің ең тарихи тәсілдерінің бірі ол қоғамның этникалық нысаны болып саналады деп есептеледі. Сол мына этнология, этнография саласының бір зерттейтін бағыты сол адамдардың қатынастарын зерттейді. Сол қауымдастықтармен немесе отына этностар дейміз. Синоним есебінде пайдаланатын біз қазіргі таңда халықтардың мынау халық дейміз ба, этнос дейміз ба, тағы басқа деген сияқты жалпы сондай ұғымдарды біз көбінесе пайдалана білеміз. Және де бұл географиялық тұрғыдан әр аумақта, әр жерде, әр хронологиялық тұрғыдан деуге болады. Адамдардың даму деңгейі әр түрлі болып есептеледі. Оны тағы да біз білеміз. Оны саясатта тағы басқасында цивилизация дейді, өркениет, я болмаса жабайшылық, варварство. Әлгіндей мысалы біз космосқа ұшып атқан мемлекеттермен Амазонка суының маңайында әлгі дейін жабайы садақпен жүрген халықтардың барын, тайпалардың барын, оны біз білеміз. Ал енді соның қайсысы дұрыс өмір сүріп жатыр, мынау дұрыс е, мынау бұрыс деп айтуға ол тағы да келмейді. Табиғаттың мүмкін қазіргі құбылысында егер де бір катастрофа болып жатса, мүмкін сол Амазонканың халықтары тез бейімделіп әрмен қарай дамып өтсетіп шығар. Лос-Анджелестегі немесе Москвадағы, Алматыдағы халықтарға қарағанда деп ондай да теориялар бар. Жалпы мен тек қысқаша тағы да естеріңізге салып кетейін, мына адам жер бетінде пайда болуына 3-4 теория бар екенін оны білесіздер. Тарихтан сіздер оны зерттеп оқып жүрдіңіздер. Тек қысқаша естеріңізге мен салып кетейін, ол ең алғашқы теория әрине ол мына діни көзқарас деп айтады, теологиялық көзқарас. Адамды жер бетіне жаратқан Құдай. Ол Иисус жаңағы пайғамбар болуы мүмкін, жалпы Құдай дейді, Бог дейді, тағы басқа дейді, әр түрлі болуы мүмкін, әр діннің өзінің саласында. Бірақ дегенмен сондай діни көзқарас ол бар екен. Мысалы 7,5 миллиард халықтың тең жартысынан нақтысы дінге сенеді. Оларға сіз жоқ, сен мына эволюциялық теория екінші Чарльз Дарвиннің сен маймылдан жаратылды деп айту, ол артықтау деп есептеймін. Олар өзінің туғаннан бастап сол діни көзқарасы қалыптасқаннан кейін ол сіздің теорияңызды қабылдамайды. Оны біз қазір мысалы сіздер мектепте жұмыс істеген кезіңізде оны да байқап көріп жүресіздер. Үшінші көзқарас ол космогониялық көзқарас. Космогониялық көзқарас айтады, адамның цивилизация енуі Homo sapiens-ке айналуына әрине ол космостан келген бір бөлшегі
мысалы алғашқы Марстан бекен басқа галактикадан келді ме екен, солар келді, біздің жерді жаулап алып, содан қалған ұрпақ біздер деген сияқты келтіреді. Я болмаса, соның ішінде басқа бағыттар бар. Соның бірі басқа цивилизациядан келген технологиялы техника, адам секілді формалар кезінде мынау адамдарды келіп жабайы жүрген маймылдарды, гоминидтерді алғашқы сүт қоректілерден шыққан солардың гендік деңгейінде бір өзгерістер енгізіп, арнайы өздеріне қызмет жасау мақсатында бізді шығарды. Мүмкін бізді әлімге дейін сол бір өзіміздің энергиямызды тағы басқасын білдіртпей олар зерттеп бізді құл демей ақ, бірақ көмекші есебінде бір басқарып жүрген бір күш бар деп айтылады. Ол теориясына біз ойлаймын, енді семинарда сіздер талқылап көрерсіздер, өте көп теориялар айтылады. Әрине, оның ішінде енді қосма теориялар да бар. Дегенмен енді ірі осы мына 3-4 теорияны біз айтуымызға болады деп айтамын. Курстың мақсатының міндетіне келетін болса, негізгі пәннің мақсаты мына студенттерді дүниежүзілік және отандық этнологияның іргелі мәселелеріне этнос теориясын жалпы қабылданған және арнайы түсініктермен этногенетикалық және этникалық процестер зерттеудің әртүрлі әдістемелік дәстүрлерімен таныстыру. Оны мен неге айтып отырмын? Бұл жерде қандай да бір ғылым болғаннан кейін міндетті түрде әр саланың өзінің заңдылықтары бар. Сіз халықты алатын болсаңыз, мысалы физикалық, қандай зат болса да ол жер тартылу күшіне байланысты ол жерге барады былай. Адамды да дамуында өзінің эволюциялық теориясында өзінің бір заңдылықтары бар. Алғашқы ол мысалы терімшіліктен басталады, одан кейін мал шаруашылығына көшеді, егін егуге көшеді. Содан кейін барып жаңағы технологиялар пайда болады, қоғамдар бірігеді, мемлекетке айналады, мемлекеттер осындай топты құрады деген сияқты басқару күштер пайда болады, мемлекет деген ұғым пайда болады, оның ішінде салық жүйесі, әскер жүйесі тағы басқа деген сияқты теориялар олар жеткілікті. Оған не әсер етуі мүмкін? Әрине ол экология әсер етуі мүмкін, күннің құбылысы әсер етуі мүмкін деген сияқты, жердің айналуы әсер етуі мүмкін, мүмкін сондай бір нелерді эволюциялық тұрғыдан жалпы жер бетіндегі жердің адамға бейімделіп пайдалануға келетін құбылысты алатын болсақ, шынымен де біз көп жағдайда теорияның теоретикалық тұрғыдан адам басқа ғылыми саласында да зерттейтін объектінің бір ретінде біз соны қарастыруымыз керек. Ол саясатта адамның рөлі болуы мүмкін, ол қоғамдағы адамның рөлі болуы мүмкін, ол қарапайым адам семьядағы рөлі болуы мүмкін. Физиологиялық тұрғыдан даму жағы, мысалы неге біз алғашқы ұрық сол балыққа да ұқсайды, адамның ұрығы, я болмаса жаңағы маймылдың ұрығына да ұқсайды деген сияқты. Не айырмашылық бар біздің деген сұрақтар осының бәрі. Адамның табиғаттан өсіп дамуына не әсер етті? Біздің біріктірілуіміз ба, ет жеуіміз ба, мидың көлемінің үлкеюіне байланысты ма екен? Тағы басқа сондай теориялық деңгейде өзінің зерттелуі талап ететін біз қарастыра білуіміз керек. Пәннің міндеттеріне әрине ол этнос пен этногенез теориялары, біз айтып отырған этногенез қазақ халқы қалай пайда болды, я болмаса этрусклерді айтайын. Неге этрусклер жоғалып кетті? Неге әлімге дейін сол этрусклармен мүмкін дамыған кезіндегі мынау ескі халықтар, жапон халқы дейміз, армян халқы, грузин дейміз, тағы басқалар, олар әлімге дейін келе жатыр, еврей халқы дейміз. Неге біз ескі халық болып біреулер есептеледі де, біреулер жас халық болып есептеледі? Біз болашақта этнос халық есебінде глобализация саясатында қазақ халқы қалады ма, мысалы, қалмайды ма? Я біз бір құрамына, бір халықтардың құрамының ішіне кіреміз ба? Я жалпы адам деген жалпы тек бір ақ ұғым болады ма болашақта? Этнос деген болмайды ма? Міне осындай теорияларды біз ойлаймын, негізі теориялық деңгейде біз әрмен қарай зерттеу білуіміз керек, соған дайын болуымыз керек зерттеулерге. Пәнді оқыту мен оның нысанасына келетін болса, жалпы бұл этнология пәнінің қандай қажеті бар деген сұрақты бірінші жауап беруіміз керек. Халық болғаннан кейін оның даму заңдылығы оның бар. Және де бұл құбылыс, біз мына инфузори туфлик сияқты, я амеба сияқты бір тек бағытта зерттеп, оның тек функциясына байланысты қарап отқан жоқпыз. Халықтың соның ішінде этностың этнология пәнінің бір керемет жері, біз әлі күнге дейін халықтардың
бірігіп даму табиғатын зерттеу білуіміз керек, заңдылықтарын. Одан қалды оның бір ерекшеліктерін де білуіміз керек. Оған не әсер етуі мүмкін? Оған соңғы кезде айтады, ол тек генетикалық тұрғыдан емес, оған тәрбие біріншіден әсер етеді. Мемлекеттің дамуына мүмкін болашақта тек тәртіп әсер етуі мүмкін. Ол сіздің заңы емес, сол заңды орындайтын тәртіп. Қарапайым мынау кешегі коронавируске байланысты жағдайды алатын болса, неге сол коронавирусты миллиардқа жуық халық Қытайдың халқын санын алатын болса, қарапайым қасында тұрған көршісі 18 миллионға жете жетпейтін халық өлу жағынан саны проценттік қатынасы біз олардан асып түсуі мүмкінбіз. Неліктен? Соншалықты енді сол табиғат, сол ми, сол қол, сол аяқ тағы басқа деген сияқты. Бірақ заңды орындауда біз кішкене бұзушылық бар енді. Соны не істеуіміз керек? Жалпы прагматизм жаңағы президенттің жолдауында айтылып отырған. Сол бізде қажеттілігі бар ма, жоқ па деген сияқты біз сондай сұрақтарға жауап беруге тура келеді. Міне осының бәрін ескере келе, біз мына этнология әлеуметтік функцияларын зерттеу білуіміз керек. Ол ғылыми танымдық, этностық өзін-өзін тану қызметі, этникалық топтардың қызметінің әлеуметтік аспектілерінің дамуы, этникалық стереотиптердің қалыптасуы. Мысалы біреу немістерді айтады, олар пунктуальны дейді. Кейбір халықтарды айтып атады, олар жаңағы қызба дейді, тау халқы болғаннан кейін. Ой, олар мынау жаңағы еңбекқор халық дейді. Қазақ кім ол деген сияқты ғой. Этнологиялық жалпы терминдерді біз дұрыс түсіндіре білуіміз керек мына пәнді біткеннен кейін. Ол этнос па, ол халық па, ол ру ма, ол тайпа ма, қандай ерекшеліктері бар. Теориялық деңгейде мына жаңағы фолк күйінде теориясына келуіміз керек. Зерттеулердің әдістері өте көп. Оған мен енді ойлаймын, семинарда сіздер өздеріңіз талқылап көресіздер. Және де оны әрқайсысына мен ойлаймын, мысалдар сіздер келтіресіздер ғой деп. Бірақ мен тек мына ірілеріне тоқтап кетейін. Бұл салыстырмалы тарихи әдісі, құрылымдық функционалдық, жүйелі тәсілдері, контент анализ аспектілер бағалау. Бұның бәрін былай қойған кезде мына этностарға байланысты негізгі теорияларды да біз қарастыра білуіміз керек. Жалпы әдісті зерттеуде біз көбінесе мына салыстырмалы тарихи әдістерді көбінесе пайдалана білуіміз керек. Біз өзіміздің этносты қасымыздағы қарапайым көршілер, я болмаса өзіміздің Қазақстанда тұрып жатқан өз басқа ұлт өкілдерімен ерекшеліктеріміз және соны біріктіріп отқан Қазақстан халқының ішінде біріктіріп отқан бізге сипаттамалары, жақсы жағын, жаман жағын, болашаққа не бұл жерде бізге қажет дамуымызға, керісінше не оның бізге зиян тигізуі мүмкін. Және де сол деңгейде теориялық, біз мына эволюциялық теорияда диффуанизм дейміз, диффузионизм, структурализм, бұлардың бәріне біз ойлаймыз, енді семинарда сіздер талқылап өтесіздер. Және осы этностардың құрамындағы заңдылықтарды осы Америка, Европа, Азия халықтарының бір құрылған, оның ішінде дін әсер ететін, экология әсер ететін сипаттамаларын бірге зерттеу білуіміз керек. Осымен мен алғашқы лекциямды аяқтаймын. Назарларыңызға рахмет.